14 жаска толган балаларга арналган. Армысыздар дактагайт Маңгыстау телеарнасында айтарымыз бар хабары. Бүгүнкү биздин козгойтун такырыбыз күзгү аскерге чакыруу. Ал студиябыздын конагы Маңгыстау облустук коргоонуу иштери жөнүндөгү департамент баштыгынын орун басары, аскерге жасактоо башкармасынын баштыгы Эркин Алпанов. Кош келдиңиз студиябызга. Рахмет, кош келдик. Бүгүнкү такырыбыз жаңы гана эстедиңиз, күзгү аскерге чакыруу. Жалпы күзгү аскерге чакыруу калай жүрүп жатыр? Остан басасак, эмнеңизди? Күзгү Маңгыстау облусу коргоонуу иштери жөндегі департамент және басқарма бөлімдері және аудан қала көлемдерінде осы жұмысты күзгі әскерге жұмысымызды 1-ші 42-ден бастаймыз. Маңғыстау облысы бойынша қазір осы істің басында облыс әкімінің орынбасары, 1-ші орынбасары Қарағайып Жұмабай Қаппасұлы шақыру комиссиясының төрағасы болып есептелінеді және аудан қалалардың әкімінің орынбасары осы шақыру комиссиясының ұйымдастыру төрағалары болып саналынады. Осыған сәйкес осы ағымдағы жылдың 1-ші 10-ші шілдесінен бастап осы тамыз айының аяғына дейін біз қазір осы күзгі әскерге шақыру азаматтарымызды зерделеу жұмыстарын өткіздік. Зерделеу жұмысы кезінде осы 18 жасқа толған 27 жасқа дейін шақырудан кейінге қалдыруға құқы жоқ азаматтарымызды жеке істерін зерделеп оларға шақыру қағазын таратып, SMS сообщение арқылы жіберіп, ауылдық округтердің әкімдіктері арқылы азаматтарды шақырып, зерделеп, зерделеу парағын толтырамыз. Ол кезде олардың денсаулық жағдайы, білімі, тағы да басқа моральдық психологиялық жағдайы, отбасы жағдайлары зерделенеді. Әрі қарай оларды дәрігерлік аудандық қалалық дәрігерлік комиссиядан өткізіп, 1-ші 42-ден бастап облыстық комиссиядан өткізіп, әрі қарай кезең-кезеңімен бізге берілген жоғары қолбасшылықтың берілген шекара қызметіне, Қазақстан Республикасының қарулы күштеріне және ұлттық ұланның әскерлеріне, мемлекеттік күзет қызметіне тапсырыс бойынша кезең-кезеңімен бөліп осы азаматтарды 42 айынан 90 айының соңына дейін осы күзгі әскерге шақыру жұмысымызды сапалы атқарып шығуымыз бізге міндеттелген. Жақсы, рахмет. Қанша балаға облыс бойынша, қала бойынша шақырту қағазын жібердіңіздер? Қазір 2272 адамға іріктеліп алынған осы азаматтың барлығына бірдей шақыру қағазы таратылды. Жаңағы алдында сөзім айтып өткен зерделеу жұмысы кезінде осы азаматтың барлығына бірдей шақыру қағазын жіберіледі. Осы шақыру қағазын алған азаматтар жергілікті әскери басқару органдарына келіп, жаңағы зерделеу комиссиясына өтті. Жақсы, қазіргі таңда қандай азаматтар әскер қатарына шақырылмайды? Өзінің бір енді критерийлері болады ғой. Иә. Жалпы әскерге шақыру және оны кейінге қалдыру Қазақстан Республикасының әскери қызмет және әскери қызметшілердің мәртебесі туралы заңның талаптарына сәйкес жүргізіледі. Жаңа сіздің сұрағыңыз бойынша кейінге қалдыру осы заңның 36-35 баптары әскерден босату бабы және 35 бабы кейінге қалдыру бабы көзделген. Атап айтсақ, кейінге қалдыру біліміне байланысты, білім жалғастырамызда орта білім, арнаулы орта білім, жоғарғы оқу орны, магистратура оқуында күндізгі бөлімде оқып жатқан азаматтар оқу аяқталғанға дейін шақырудан кейінге қалдырылады. Осы азаматтар оқу орнынан арнайы оқу анықтамаларын алып, жаңағы ұсынып, елімізде арнайы жаңағы қорғаныс істері бөлімдері осы оқитын туралы электронный түрде анықтап, осы азаматтарға кейінге қалдыруға құқы береміз. Және отбасы жағдайына байланысты кейінге қалдыру, мысалы бір үйдің жалғыз баласы болғанда әке шешесінің бірі мүгедектігі бар, қандай да болмасын, үйде жалғыз бала болатын болса, осы балдарды кейінге қалдыруға көзделген. Мысалы отбасын күтумен айналысатын басқа да өзінің сол заңда көрсетілген себептері бар, соған байланысты кейінге қалдырылады. Және ауыл мұғалімдері, ауыл дәрігерлері жұмыс жасап жатқан кезінде мамандығы бойынша кейінге қалдырылады.
осындай себептерге байланысты, өзінің заңда көрсетілген себепке байланысты кейін қалдырылады. Кейінге қалдырылады деген ол әскер қатарына мүлдем бармайды деген сөз емес. Кейінге қалдыру деген 18 бен 27 жасқа дейін шақыру жасында арасындағы адам 18 бен 27-ге дейін осы оқуын бітіріп, яғни отбасындағы көзделген жаңа несі аяқталса, онда сол 27-нің ортасында шақырылады деген сөз. Ал босатылатын азаматтар, олар жаңа денсаулығына байланысты жарамай қалады. Оларға жаңа жарамсыз деген әскер берілінеді. Олар енді 18 жаста болса да жарамсыз болса, оны 27-ге дейін шақыруға дейін күтпей, сол жаңа жарамсыздық туралы құжатын беріп, кейін жаңа босатамыз. Яғни 27-ге шыққаннан кейін босатылады. Ішкі істер құқық қорғау органдарына жұмысқа кірген азаматтар, оқуға түскен азаматтар, осылар өзінің жаңа кейінге қалдыратын оқу бітіргенге дейін өзінің көрсетілген уақытымен беріледі. Кейінге қалдырылады, ал босатылады деген ол әскери билетте жазып береді. Мысалы, отбасында әке шешесі туған, өзінің жақын туысы әскерде қаза болған, яғни мүгедектігі бар азаматтар, онда сол отбасының азамат басқа азаматтарын жаңағы әскерден босатамыз. Ал мысалы, отбасында әкесі жоқ, тек анасымен тұратын бір үйдің жалғыз ұлы болады ғой, олар әскерге жіберіледі ме? Енді заңда жаңа 35-ші бапта көрсетілген, егер де жалғыз басты ана, жалғыз басты әке деп бөлінеміз, көп бізде енді жалғыз басты ананың қолында тәрбиеленеді біздің көпшілігіміз. Егер де оның мысалы ажырасып кеткен адам жалғыз басты ана болып саналмайды. Толық емес отбасы болып саналады. Толық емес отбасы. Оны жалғыз біз мына арнайы соны анықтайтын органдар оларға жалғыз бастылық туралы құжат бермейді. Көбінесе мен жалғыз бастымын, жолдасым ажырасып кетті, мына балам мен бар деп айтты. Егер де ол қайтыс болған болса жолдасы, онда жаңағы мынандай болады. Жалғыз бала анасы жолдасы ажырасып кеткен. Түсінікті болсын, халыққа түсінікті болсын айту керек. Осы көп бізге осы сұрақпен келеді. Анасы тек мына әскерге шақыратын 18-ге толған баладан басқа адамы жоқ. Күйеуі жолдасы ажырасып кетті. Онда бұл бала әскерге баруына ешқандай кедергі жоқ. Бір жыл әскеріне барып келеді. Егер де күйеуі қайтыс болған болатын болса, мына әскерге шақыратын жастағы баладан басқа 18 жасқа толмаған басқа да іні қарындастар болатын болса, онда кейінге қалдыруға жатады. Мына артында іні қарындасы 18-ге толғанға дейін кейінге қалдырылады. Мысалы, бала 20 жаста дейік, одан кейінгі іні қарындастар 10 жаста дейік, ол 18-ге толғанға дейін 8 жыл керек. Сонда жолдасы жоқ. Сонда 8 жыл біз кейінге қалдыруға акт, жаңағы өзінің отбасы туралы акт толтырылады да, 8 жылға дейін кейінге беріледі. Сосын жыл сайын осыны нақтылап қорғаныс істер жөніндегі бөлімі осы акт жыл сайын өзгеріс бар ма жоқ па екен анықтап отырады, тексеріліп, өзгеріс жоқ болатын болса, басқа да бір мұқтаж болмайтын болса, басқа жолдасы күйеуге шықпаған болса, осындай жағдайларда берілетін заң бойынша осылай. Ал енді жаңағы жолдасым жоқ, ажырасып кеттім, жалғыз ер бала болатын болса, ол барып кетті. Өзі мүгедектігі болмайтын болса, жаңа зейнеткер жасында болмайтын болса, оған кедергі жоқ. Әйел өз өзін асырай алатын болса, асырай алады, жұмыс қабілетті, солай көрсетілген заңдағы сөз сол. Түсінікті, рахмет. Жалпы қазіргі таңда осы біздің жастарымыздың дайындығы қалай әскерге? Әскерге, жалпы әскерге қай кезде дайын болу керек? Біз әскерге бұрын осы ауылдың балдары шыныққан әскерге дайын болып келетін еді. Қазір қалада да бәрі осы ауылдан келдік қой. Сондықтан спортқа айналысып, дене дайындығын дамытып, біздің балдарымыз бұрынғы бір 4 жыл, 5 жылға қарағанда, қазіргі соңғы осы 1 жыл, 2 жылды осы қазір көріп жатыр. Осы спортқа, дене дайындық, әскерге дайындық өте жақсы, бетбұрысы жақсы. Әскерге барам деген жастардың да көпшілігі бар. Бұрын ата-аналар осы көп мәселе болып жүрді. Ата-аналар қобалжиды, қорқады. Әскерге бару туралы бір сұрақ қойса, мен баламды жібермеймін. Жас азаматтар баласы мектеп жасында, ол әлі 10-15 жыл болса да, мен әскерге жібермеймін деген түсінік қалыптасады. Неге әскерден қорқады? Мысалы, келең ол мен ойлаймын, ашығын айту керек, бір келеңсіз жағдайлар жаңағы интернет желісінде елде болып жатқан тас түскен жерін алды. Бір жар жағдай болады. Одан енді ол жөнінде қорғаныс министрі әр әскери бөлімге халықтың ортасында осы әскери бөлімдің имиджін дейміз, дәрежесін көтеру, адамның халықтың көзқарасын жөндеу үшін бірнеше жұмыстар жасап, тәрбие жөнінде орынбасар әр командирлерді кінәлі адамдарды жазалап, ол енді тәртіпсіз болған жерде жазалау болу керек.
келесі адамға сабақ болу үшін аса көп жұмыстар жасалып жатыр. Біз ішінде көріп жүрміз. Сондықтан барған азамат, әскерге шақырған азаматтардың күнделікті апта сайын ата-аналарымен хабарласып тұруын, интернет жаңағы желілермен күнде телефонмен сөйлесіп тұру, арнайы экрандар, үлкен экрандар қойып ата-анасымен сөйлесу, осындай күнделікті әскери өмірдің тіршілігі таңертеңнен кешке дейін не істейтіні, командирдің кім екені, даже мына интернет чат құрады, группа, WhatsApp құрып, WhatsApp-тың ішіне ата-аналасы жаңағы әлім жеткіш жағдай болып жатыр ма, ақша жинау жағдайы дегендер халықтың ортасында айтылады. Сондай жағдайда болмау үшін күнделікті осындай жұмыстар жүргізіліп жатыр. Енді біздің егемендігіміз, өзіміз әскеріміз сол жылмен бірге келатқан үлкен әскери державалар, 100 жылдаған, 200 жылы бар тарихы бар әскерлердің де өзінің олқылығы бар. Біз анағұрлым өзіміздің әскерімізді жинақы, сапалы әскерімізді соғұрлым біз жақсы жетістігіміз жақсы. Оны атап айтуға болады. Оны ішінде көріп жүргенін айта аламыз. Біз көптеген ата-аналар осыны қобалжып шақыру кезінде науқанда келіп қояды. Бізден нақты осылай естігеннен кейін көңілі жаңағы орнығып, әскери бөлімдер мынадай жерге жіберейік деп өзі ұсыныс білдіріп жатқандар көп қазіргі жағдайда. Қазір мысалы ертең 42-тің осы 8-і 10-ның орталығында шекара қызметтерін іріктейміз. Қазір аудан бойынша дайын тұрған балдарымыз бар. Былтырғы жылмен өткендегі кезеңдермен салыстырғанда өте жоғары мен көріп жүрдім. Осылай болуымыз керек. Расында да қазіргі таңда осы жаңағы әскери науқан, әскерге қатысты әңгімелер айтқан кезде көп ата-аналар қорқады. Қорқыныш бар бойларында. Себебі сол жаңағы түрлі әлеуметтік желіде, әртүрлі бұқаралық ақпарат құралдарында жарияланып жатқан, өзіңіз де енді естіп жүрсіз ғой, келеңсіз жаңалықтардың, жағдайлардың бірі себеп болу ма деп ойлаймыз. Иә, Сағиражан, оны жалпы да қазақ халқы ештеңеден қорықпайтын халықпыз, ойлайтын болсаңыз. Ештеңеден қорықпаймыз. Ұлан байтақ жеріміз. Иә, ол кезде де болды. Бір үйден бір бала тұқымда бір адам болатын болса, атқа қондырмай тастап кететін атамыздың, өзіміздің салтымыз бар. Ал келесі азаматты ел қорғауға атқа мінгізіп, жаудың күшіне қарамай, бізде осы Маңғыстаудың өңірінде талай соғыстар болып, соны азғантай қолменен жаудың бетін қақарлықпен қайтарды ғой. Егер де болмасы заттан келеңсіз жаңағы желден естіген мәселемізді отырып баламызды жасыратын болса, ертең ел қорғайтын азамат болып қалыптастыратын адамды кім қалыптастырады? Отбасыдан бастауымыз, ешкімнен қорқуға болмайды. Әскердің жеңілдігі, тәрбиесі, мектебі ол барған адам белгілі. Оған аян. Яғни барған әскерге барған жігіттер мен бармаған жігіттердің арасында айырмашылық болады дейсіз ғой. Әрине, әрине. Мен бұрынғы осы сіздерде сұхбаттарымда айтып жүрдім. Бұрын біздің кезімізде әскерге бармайтын азаматтарға қыз қарамайды деген арлан етеді. Иә. Біз сосын енді бір патриотпыз, сезімбіз, елді қорғаймыз деген кезінде түсінік болған жоқ. Шақыру қағазы келді, азаматтық парызың. Иә. Мына қыздан баланың артықшылығы елін қорғау, борышын өтеу мен өзі мақтаныш қой, сол немен барып қызметті атқарып келдік. Сондықтан қазіргі жастарға енді қазір тұрмыс тіршілігіне байланысты бір жерде официант болып жұмыс жасаған жақсы, кредит алып баспанасын төлеуге соған жұмсаған жақсы деп үйге көмектеседі деп солай деп балдарды көбіне үйдің қасына шығарғысы келмейді. Мәселе кредитін ертең кім төлейді деп. Қазір қорғаныс министрінің 70 жаңағы оқу орындарымен Қазақстан жоғары оқу орындарын келісілген меморандумға қол қойылған. Және де осы екінші дәрежелі банктермен келісілген өзінің келісімшарты бар. Кредит алған азамат ешқандай уәйімдеусіз жаңа әскери бөлімге барып қызметін атқарып, барған әскери бөлімге приказын шығарғаннан кейін сол жердегі орналасқан кредит алған банктің бөлімшесіне барады да жаңа иінімен көрсетіп сол жерден арызын жазып, сол мезгілде жаңа кредит тоқтатылады. Келіп қайтып келгенге дейін, жаңа 13 айға дейін тоқтатылады. Иә, 13 айға дейін тоқтату берілген деп өткенде айтты ғой. Ол былтырдан бастап жолға алынды, биылда күшінде ешқандай кредит мәселесі кедергі болмайды. Яғни әскерге кетейін деп тұрған баланың мойнында несиесі болса, оған уақытша тоқтау қоюға болады. Әскерден аман есен оралғаннан кейін өтейді қарызын. Түсінікті. Енді қазіргі кезде осы жігіттердің денсаулығына тоқталайықшы. Психологиялық тұрғыда, физикалық тұрғыда олар қаншалықты дайын әскер қатарына жіберілуге? Әскер қатарына жіберілетін азаматтардың біз әскер есепке тіркеу кезінде 17 жасқа толған кезде мына оқу орындарынан, мектептерден 11,
колледждин 2-3 курсу окуп жаткан кезде тиркөө жаңа комиссиясы жүрөт болсо, аудандарда сол кезде азаматтардын ден саулугуна байланыштуу жарамды, жарамсыздык, эмдилүүгө муктаж же болсо жарамды болуп аскерий тектерге бөлүп сол кезде тагайындалат. Ошо азаматтар 18 жашка толуп, жаңагы өзүнүн окуун, башка да жаңагы кийинге калдырылатын убакыттары биткен кезде аскер чакырган кезде манагы аталган эмдилүүгө муктаж деген азаматтар өзүнүн ауруун эмдеп чакырууга келүү керек. Өкүнүчкө орай биздин кээ бир азаматтарыбыз чакырган кезде бурунга жаңа жеке исинде көрсөтүлгөн ауру тууралуу эмдөө мекемелерине бармаган, өздөрү отбасында оган көңүл бөлмөгөн, бурунга аурулары асканып, сону кайтадан жаңа чакырууга жарамдылыгын аныктоо керек үчүн убакыт жоголтуп жататын убакыттар болот. Кээ бир азаматтар өзүнүн ауруун ошо коргоо иштери бөлүмүндөгү дарыгерлик комиссия кезинде ауруларын аныктап атат. Казыркы аурулардын көпчүлүгү сол тиркөө кезинде ошо 55-60% дейин азаматтарыбыз эмдилүүгө муктаж деп таанылат. Ошо азаматтардын мисалы көпчүлүгү көз зрение жанагы көздүн көрүүүнүн төмөндүгү, кан аздык, жүрөк аурулары, ички органдарынын аурулары көптөп кездешет. Энди салмак жетпөө, салмактын көптүгү, жанагы аяктын майтабандыгы ол сыра өзүнүн жарамдылыгына байланыштуу бөлүнөт. Биринчи, экинчи, үчүнчү дарежелүү деп бөлүнөт. Сондон анын шектеүлөрү бар. Осындай азаматтарыбызды биз жарамдылыгын аныктагандан кийин барып аскерге жиберип жатабыз. Ал эгерде бала өзүнүн ауруун ата-анасы билетин болатын болсо, ал бала айтпайтын, кысылатын жагдай болатын болсо, жергиликтүү аскер башкаруу органынан ата-анасы кабарлашып, телефондору бар. Зерделүү кезинде алар чакырган кезде байланыш телефондорун калдырат, жерге сулаганын айтып, аныктоо керек. Аны биз жаңагы шыны баары жогу экени жергиликтүү өзүнүн турактуу эмканасына жиберип, аныктап, акт аркылуу текшерип, жеке исине жарамдылыгын, жарамсыз. Эгер аскерге жарамсыз болатын болсо, айтып отурган жаңагы бирөөдүн мүгедектиги бар, ден саулугунда жана Д учетта туратын аурулар болот, эч тигеден коркатын иштеңеш жок, эч кимге барып шагымданатын кереги жок. Сол кагаздарын акелип, коргоо бөлүмүнөн жана калалык аудандык комиссияны өтүп, жарамсыздыгын өтөтүн болсо, сол жарамсыздыгын кагазын биз облуска жолдойт, облустук дарыгерлер карап, аны бекитип нактылайтын болотун болсо, аскерий билетин 5 күндүн ичинде аскерий билетин беребиз. Көп азаматтар ошо өзүнө тийиштүү жаңа айткан кийинге калдырылуу, отбасы жагдайына байланыштуу, билимине байланыштуу, немесе ден саулугуна байланыштуу акабы бар азаматтар көпчүлүгү билмей, ата-анасы да билмей жаңагы качып келмей жүргөн азаматтар. Анын баары убакыт, анын баары бизге жумуш. Сондуктан түшүнбөөчүлүктөр жаңагы орун алат. Сондуктан жергиликтүү аскер башкаруу міндеттүү түрдө кабарлашыңыздар. Ал жекесин көтөрүп, экисинде болмосо да колуңузда бар кагаз менен өтүңүздөр. Эч кимди ден саулугу жарамайтын адамды биз жаңагы сен келишпейм деп аны жибермейбиз. Өткөн аудандык, облустук жогору санаттагы чакыруу комиссиясына туракты ошо бекитилген дарыгерлер, ошо ауру адам кетип калатын болсо, ошо дарыгерлер жооп берет. Калай жибердиң, эмнечен жибердиң, калай тексердиң деп. Ал жасырып айтпай кететин болсо, ички курулуштагы ауруларды аны ата-анасы билип отуратын болсо, дер кезинде кабарлоонуңузду сурайм. Ал психологиялык тургуда, психологиялык тургудан бизде мына облыстык комиссиядан өтүү баасында психологиялык тесттен өткөзөбүз, полиграфиялык тесттен өткөзөбүз арнайы. Сол кездерде арнайы өзүнүн сурактары бар жана ата-ана менен мен өзүм ошо чакыруу комиссиясынын жаңагы жасактоо башкармасымын. Эми ошо чакырууга Маңгыстау облусу боюнча аскерге чакырууга тикелей жооп берем. Ар баланын жаңы айтып аткан заңдылыгын, одан бөлөк жана моралдык психологиялык анын дайындыгын мен сурап көзүнө карап отуруп, ар суракты карап отуруп зерделүүнү өткүзөм. Энди оган биз тажрыйбабыз жеткиликтүү. Ар баланын кээ бир түшүнбөй аткан жерге жанагындай биз дээ берип жанагы күч берип кызметиңди аткар, эртең азамат болуп келесиң деп жанагы коркунучуна несин жеңип атабыз. Ал чыны менде үйүндө ар түрдүү жагдай, мисалы әке шешеси, тумаластары өз өзүнө кол жумсаган, сону көргөн или аны ата аналар айтып келет. Биз ана ата-анасынын отбасы жок болатын болсо, кайтыш болгон болсо, неден кайтыш болду, үйүндө жагдай, сонун баарын зерделеп багына толтуруп аскерий бөлүмгө кететин кезде да аскерий бөлүмүнүн өкүлдөрү арнайы бизсиз алар сурайт. Сиз ошо келгенде дайынсыз ба, калай болду деп. Эгерде моральный психологиялык жагынан дайын эмес адамды биз жаңа шектеүлүү убакыттар берип
onu kiyinge kaldıramız. Onda. Şimdi bizim baldarımız osa bir şakırgan içinde sonda 2-3 adam anıktalınat. Atanan özde aytat. Biz ondaylarga karayımız. Onu kizmetine kederge olat olacağıday. Al askerge jiberiletin azamattar baratın öngürlerin özleri tañdай ала ма? Öngürün özleri tañdай алат. Өйткені өзінің bilimine, densaulık jağdayına, jaña bilimine, sporttık jağdayına bayladın bolsun bolsa, o jañağı özi baram deyitin bolsa, onu da qarastıramız. Biz mına şikara kızmeti, erten 42 ayında jiberin dep otqan azamattarımız osı Maңғыстау öңірінде kızmetin atkarat. Basındağı 3 jiberetin komandamız osı Алматы öңіріне barat, o jerden присягасын қабылдап, үйреніп, осы қалған 12 айдың 10 айын осы Маңғыстау өңірінде қызметін атқарады. Және де бір жеңілдік, мына әскер атаналарға айтатын, әскерге барған азаматтарды жоғарғы оқу орындарға жаңа грантпен түсетін, болмаса жеңілдіктер, ұлттық бірыңғай тест, жаңағы басқа экзамен тапсырмай қабылдау туралы жаңағы қорғаныс министрінің 7-тен астам оқу орындарымен келісімі қол қойды. Өйткені әскер бөлімге қызмет атқарған ол жерде саптық дайындығы, атыс дайындығы, тәртібі осындай сабақтарынан олар қазір қорғаныс министрінің өзінің частьтің әскери бөлімінің өзі оған баға қойып отырады. Осы бағасы жоғары анағұрым жетілікті бағалар грантқа оқуға түсе алады. Біздің жоғары әскери кафедраларымыз бар, мына жоғары оқу орындар соларға грантпен түсе алады. Және де Қазақстан жаңа айтқан жоғары оқу орындарының bir экзаменсіз сөйлесу арқылы жаңа оқу орындарға түсе алады. Ол дегеніміз азаматтарымыз мысалы колледж оқып бітірді, 11 бітірді, оқулық бірыңғай сіздер бал жинай алмайды, армиясына барсында таңдаған өзінің оқуына түсуге мүмкіншілігі бар. Және әскерге барып келген 2 жылдың ішінде осы оқуға түсіп барып келді, 2 жылдың ішінде осы жүзеге асады. Біздің Қазақстан Республикасының жоғары әскери оқу орындары бар. Құрлық әскери институттарының оқуы, радиоэлектроника байланыс әскері Талғат Бегелінов атындағы ұшқыштардан кадет корпусы осы оқуларға біз экзамен жаңа денсаулығын жарамды болып комиссия өтеді де оқуына қабылдай алады. Болашақ офицер болуына әскерге барып келген барлық жеңілдіктері жасалынады. Ол басқа біз осыны елде ондай жеңілдіктер жоқ. Оны біздің қорғаныс министріміздің жетістігі жаңа жасаған өзінің жетістігі мүмкіндігі дейсіз ғой. Осы көктемде де әскерге шақырылған 1500 балаға жоғарғы оқу орнына грант берілген е. Шақырылған балдардың барлығына тиісті ол грантты сол әскери бөлімнен алып келген жаңа жоғары жетістіктеріне байланысты оқу орнына көрсетіп солай қабылданады. Ол келгеннен кейін, ол енді келгеннен кейін өзі сол оқу орынға бара берсе болады. Осы әскери комиссариатқа балам бұзылып бара жатыр, әскерге барса түзеліп келеді дейтін ата-аналар кездеседі ме? Өте дұрыс, ондай азаматтар бізге кездеседі. Мысалы әскери бөлімге жіберетін азаматтар жаңа айтып отқан қазір балдар жастардың ортасында мына ойынға ақша салу деген кең тарап кетті. Оны ата-анасы білмейді, жалпы кредит алғанның өзінде де ата-анасы да білмей жаңа жеңіл кредит дейді, ол 500 миллионға дейін бере береді екен. Жедел ақша бізге келген, жедел ақша балдар келген кезде менің осындай кредитім бар еді, әскерге барған кезде осындай тоқтатылады дейтін болса үйге айтпаңызшы ата-анамызға деп осылай жасыратын жағдай болады. Жаңа ойын құмарға кіріп кеткен азаматтарда моральный психологиялық жағынан қараймыз, ол енді оны тоқтатуымыз керек. Әскерге барып тоқтатуымыз, әскерге дейін оны бақылауға ұстауымыз керек. Енді ондай қатты жаңағы бұзақы баланы да әскерде тәртібі керек қой. Бірақ ондай ата-аналарды кездеседі. Біздің көріп жүрген, жаңа қайталап айтам, әскерге кетіп бара жатқанда ата-анасының жаңа біздің офицерлеріміз анықтап атады. Оның басқа жерден кредит алған, ата-анасын білмегені, ойын құмарға кіріп кеткені, жаңа полиграфиялық психология тесті де өзінің сұрағында көрініп тұрады. Баланың өздері де айтады, біз баламен сөйлескенде бала үйде айтпауы мүмкін, бізге оның бәрін айтады. Біз қарап, зерделеп ішіндегі азаматтарды борышын өтейді, шынайы ар жағында борышын өтеуге, өйткені барған жерде де ол тәртіп бар. Ертең күні артында сөз ермеу керек, қаруын ұстап елін күзететін адам ол үйде де тәртіпті болу керек, әскерде де тәртіпті болу, оның бойында жаман қылық болмау керек. Тәрбиелейміз, одан қорықпаңыздар. Әскери борышын өтеген соң келісімшартпен қызметте қалушылар көп па? Ондай жеткілікті, келісімшарт бойынша өтейтін. Қазір әскери бөлімде жүріп те әрқай келісімшартын өтеуге болады. 6 ай өзінің мерзімді әскери қызмет, солдаттық қызмет атқарғаннан кейін сол әскери бөлімге
Бұл олауазымға өтініш білдіретін болса, құжаттарды жинақтап, талаптарға сәйкес болатын болса, ары қарай, екі үш айдың ішінде әскери бөлімге кіріп кетіп отырған азаматтарымыз бар. Ал одан жергілікті жерге елден келіп, елге келіп те, біздің осы Ақтау өңірінде аудандарымызда орналасқан әскери бөлімдеріміз бар. Әуе қорғанысы, шекара қызметтері, теңіз жаяу әскерлері, осы әскери бөлімге өтініш беретін орындар бар. Оның артықшылығы тұрақты айлығы, ақшасы, үймен, киіммен қамтамасыз ету 45 күндік, 30 күндік айлық өзінің демалысы, 45 жастан зейнетақы шығады. Басқа өңірге ауысатын болса, үстеме ақша, оның отбасы толық қамтамасыз етілген, балабақшамен, жеңілдіктермен. Сондықтан бізге кіретін азаматтар көп, осы келген азаматтың бір 10% әскерге осы келімшартқа кіруге өтініш білдіреді. Онымен жергілікті жердегі әскери басқару органдарына барса болады, сол жерден құжаттарын жинақтап, жеке куәлігі, әскери билетінің құжатының көшірмесі, жаңағы өмір баяны, анкеттық материалын толтырып, бір айдың ішінде әскери бөлімге жұмысқа кіріп кетуге мүмкіншілік бар. Рахмет көп-көп. Хабарымыз түйіндік, көрермендерімізге әскери борышын өтегелі жатқан жігіттерге айтарымыз болса. Иә, ел болам десең, бесігіңді үзді деген ата-аналар бірінші. Балдарымыздың отан алдында борышын өтеп келгенін туралы мақтан тұтуымыз керек, үйде айтып отыруымыз керек. Балдар жүрген жерлеріне, әскерге барған балдар, әскерге баратын інілеріне айтып отыруымыз керек. Алдымыздағы айтқан, көрген адамдарға сүйеніп жүреді ғой біздікі. Сондықтан қорықпаңыздар, елімізді, жерімізді, қарулы күштерімізді бірігіп, сіз болып, біз болып қорғамасақ, біреу келіп қорғап бермейді. Сондықтан қорықпаңыздар, келіңіздер, біз есігіміз ашық. Рахмет. Рахмет сізге алтындай уақытыңызды бөліп, қазіргі қарбалас қойын сіздің жұмысыңыз. Әрине. Соған қарамастан уақыт тауып келгеніңізге рахмет көп-көп. Жалпы осы елімізді, жерімізді қорғайтын ұлтымыздың ұлдары аман болсын деген тілегіміз бар. Рахмет, жұмысыңызға сәттілік тілейміз. Рахмет. Құрметті телекөрермендер, осымен айтарымыз бар, хабар аяқталды. Мен өздеріңізбен қоштасамын. Әрқашан Маңғыстау телеарнасымен бірге болыңыздар.